қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің сыры мен қырына арналған сыралғы хабары. Біз бүгін сандар сөйлейме деген тақырыпты алып отырмыз. Егер айтар ойларыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал Талдықорған қаласының коды 8-72-82. Мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Дінтанушы Нұрлан Жұманұлы, және де парапсихолог, коуч, Орта Азия мемлекетінің психология академиясының мүшесі, нумеролог Майра Садуақасқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Майра ханым, жалпы өзіңізден бастағым келіп отыр. Жалпы нумерологтар, жаңағы айтыңызшы, қазақша нумерология қандай анықтама берер едіңіз? Нумерология дегенің өзі бұрыннан бар шығар, бұрыннан жетіліп кетқан мамандық шығар. Бірақ соңғы кездері біздің Қазақстанға осы психология мен адамның бүкіл өмірін, тағдырын зерттеуге байланысты нумерологияда, астрологияда аударып келіп атыр. Оған жас психологтар, жас мамандар өте күшті тәлім алып, біздің қазақ тіліне аударып, қазақ жұртына қазір соны бағыштап атыр. Бірақ енді соның ішінде нумерология, бұл сандар, әрбір сан адамның өміріне бір қасиет береді. Мысалы, бір деген сан оның жаңағы мамандығын анықтаса, екі деген сан оның халықтың ортасындағы өзінің ұстауын, үш деген сан сөйтіп тоғыз санына дейінгі барлық сан сол адамның бүкіл картинасын жасап береді. Сондықтан сандар, мен қазір ол жалғыз біз емес, ол біздің ерамызға дейін баяғы кездегі жаңағы ұлы ғалымдардың өзі де сол аспан әлемін зерттеу арқылы бәрін әкеліп атыр ғой бізге. Бірақ соның ішінде бізге тән, менің көбірек араласып жүрген қазақтың сандары. Біздің әдет ғұрпымызға байланысты жеті күлше жасаймыз, ол неге жеті деген сұрақ бар. Ол бізге тән нәрсе, ол өзіміздің әдет құрпымызға тән нәрсе, 7, 14, 20 күлшесейміз. Және медицина зерттеген, оны мен қоса біздің, енді қазақ соң әдетті ұстап жүрміна, қырқын беру, қайтқан кісінің қырқын беру. Неге? Оның етінен сүйегінің ажырасыл күні деп қырқын береді. Оны атап өтеді, Құран бағыштайды. Ал медицинада осы 40 күнді ұрық, кішкентай ұрық, сол 40 күнде қою қан қайналады екен. Ал әрмен қарай тағы 40 күнде ол сүйекпен, семіршек қойынды ол кезде, сүйекпен ет болады екен. Одан кейін 40 күннен кейін оған жан бітеді. Жаңа 3 айдан кейін балада жан бар, ол адам санатына қосылатын сондықтан. Ал енді оны босанғаннан кейін, өмірге бала келгеннен кейін 40 күнге дейін үйден шығармай, оған жағдай жасау керек. Неге? Әлі де ол жетіліп жатыр деген сөз. Содан 40-нан шығарып баланы, содан кейін барып 40 километр жерге дейін апарып, қыдыртуға болады дейді. Яғни осы сандардың, біз емес, қазіргі ғалымдар, қазіргі нумерологтар, қазіргі психологтар әкеліп атқан жоқ өмірге. Бұл біздің ата тегімізден келе жатқан сандар. Бұрыннан келе жатқан дейсіз. Сондықтан осы нумерологияны, мен сандарды әкеліп, мен осы қазақтың әдет ғұрпының, ата тегіміздің айтып кеткен сандарына, әрбір санның өзінің қасиетіне байланысты мен айтып бер аламын да. Жалпы әр санның қасиеті бар екендігі шындыққа жанасып тұр ғой, сонда. Енді жаңғы медицинаны өз жеткізіп беріп тұр ғой, медицинаны ашсаңыз, сонда жаңа 40 күн сайын ұрықтың қаншалықты жағдайға түсіп атқан, емінні оны 40 күннен бөліп айтады. Сосын босанғаннан кейін бірден айтады, әлі 40 күн жетпейді екен ғой. Яғни 40 күнге дейін баланы шығармау керек дегенде сондықтан. Сосын жаңағы үшін қайтқан кісілерде бар ғой, үшін береді, жетісін береді. Рахмет, Майра ханым. Нұрлан аға, жалпы айтыңызшы, нумерология туралы шариғат не дейді? Шариғатта кез келген болжам, болашақты болжау деген нәрсені барлығы балгерлікке жатқызады. Ал балгерлікті Алла тағала қасиетті Құрани кәрімде режисун, бұл лас нәрсе, мин амели шайтан, шайтанның амалынан деп атап өтіп, оған тыйым салған екен. Яғни бұдан сақтаныңдар, сонда құтыларсыңыздар, яғни түзу жолға түсерсіңіздер деп Алла тағала бұйырған екен. Жалпы кез келген, мысалға жаңағы Майра ханым айтты ғой, нумерология ол астрологияның шыққан деген деп. Астрология дегеніміз енді ол
Жұлдыз жорамалы. Жұлдыздың жүрегі адамның өміріне әсер етеді деген сияқты. Бірақ та қасиетті Құрандағы аяттарға қарайтын болсақ, діні жағынан қарайтын болсақ, жұлдыздардың жаратылғанының мақсаты үшеу ақ екен да. Біріншісі аспанның сәні. Аспанды безендіріп Алла Тағала жаратқан. Аспанға шығып қарасақ, қап-қара болып тұрса ол да болмайды. Екіншісі жұлдыздарды Алла Тағала жолды табу үшін жаратқан екен. Мысалға, түнде келе жатқан кезде адасатын болса, солтүстікті, оңтүстікті, темірқазық, жеті қарақшыны тауып алып, соған өзінің жолын тауып алатын екен. Үшінші мақсаты руджум әл-шайатын аспаннан хабарды ұрлайтын, шайтандарды атқылайтын тас ретінде Алла Тағала жұлдыздарды жаратқан екен. Яғни сол шайтандар аспанға көтеріліп, мына тағдыр кітабы деген болады. Тағдыр кітабындағы жазуларды періштелер бір-біріне айта бастайтын екен, талқылай бастайтын екен. Сөйтіп олар айта-айта төменгі қабат аспанға түскенін байқамай қалатын екен дағы, ал солардың сөздерін ұрлау үшін шайтандар аспанға көтерілетін екен. Сол хабарды ұрламас үшін жұлдыздарды Алла Тағала оларды ұрып түсірсін жаратқан екен. Сондықтан жұлдыздың адамның өміріне, адамның тағдырына, оның болашағына әсері жоқ екен. Ол егер бар болатын болса, ол шариғатта айтылатын еді ғой. Дәл сол сияқты адамның өмірінде санның да болашағына, сан деген нәрсенің болашағына әсері жоқ деп айтады шариғат. Нұрлан мырза, сонда айтыңызшы, Майра ханымның айтып отырғаны ешқандай маңызы жоқ па сонда? Жоқ, сан деген нәрсенің өзінің адамның тұрмысына әсері бар жоқ деп айта алмаймыз. Себебі санаудың өзі адамға керек нәрсе. Қасиетті Құран-ы Кәрімдегі Бақара сүресінде Алла Тағала айтады: «Ойас әлунака анил әхилла». Олар сенден айлар жайлы сұрайды, яғни жаңа туған айлар жайлы сұрайды. Сол кезде оларға айт дейді: «Құл хия мәуақиту линнас». Бұл адамдарға уақытты белгілеу үшін жасалынған нәрсе, жаратылған нәрсе дейді. Сондықтан адамның тұрмысына, тұрмыс тіршілігіне уақытты зерттеу, айды зерттеу, сол арқылы жаңағыдай мезгілді зерттеу деген сияқты нәрселерге сандарды қолдануға болады. Мысалы, бізде енді жеті нан деген бар, иә, жеті саны. Жаңағы аптаның жеті күні деп жатамыз, иә. Бірақ сандар адамның болашағына әсер етеді деген нәрсе ол шариғатқа қайшы келеді. Себебі болашақты бір Алладан басқа ешкім білмейтін екен. Мына қасиетті Құрандағы Луқман сүресінің соңғы аятында бес нәрсені бір Алла ғана өзі білетіндігін айтады. Соның ішіндегі ертеңгі күні не болатындығын бір Алла біледі дейді. Енді Майра ханым, жалпы айтыңызшы, нумерологтар өткен өмірде кім болғаныңызды айтып береді дейді. Бұл рас па? Бұл қаншалықты рас? Дұрыс қой, енді олар сол туған адамның барлық санына қарап отырып, бұрын қандай адам болғанын қалыптастырады да. Бұрын қандай болды, қазір қандай болып отыр, келешекте қалай болып отыр. Енді бір нәрсе бар, осы нумерологияның сандар әлемінің біздің қазаққа тән сандарды алған кезде, мен математикадағы ықтималдық теориясымен кәдімгі туған күнін есептеп шығарған кезде, мен оның жүзін көріп отқан жоқ, ол тек звондайды маған. Телефон шалады, сосын мен Айжанмын дейді, мен қысылып тұр едім, не істейтінін білмей тұрмын дейді. Сол кезде мен оның сандарын алып, одан мен еш нәрсе сұрамаймын. Оған мен: «Дәрәу, сен мынадан қысылып тұрсың, мынандай жағдай болып тұр, сенің мына жерің ауырып тұр». Егер соның бәрі дұрыс болмаса, ол айтар еді: «Мен егер оны көріп тұрмын, бұның барлығы сонда болжам ба жасалған?» Жоқ, қараңыз, мен оны көріп тұрмын, сезіп тұрмын, маған айтып атыр десем, ол болжам. Ал мен есептеп атырмын ғой. Алла Тағаланың өзі айтқан ғой: «Ілім ал» деп, «Білім ал». Мен неше жыл оқыдым, математика оқыдым, 4 жыл білім алдым. Математика, физика, сосын биология мен химияны оқыдым, оны өзімше оқыдым. Одан кейін психологияны оқыдым, одан кейін біздің Қазақстанымыз орнап атқан кезде, мен институтта істедім де, сол кезде бүкіл қазақтың әдет құрпын біз мектептен институтқа жариялай бастадық. Соны біз сабағымызға кіргізе бастадық. Сол кезде біз зерттеп жүрген кезде, қазақтың ата дәстүрімізден келе жатқан нәрсе болжау деген сөз енді. Бізде бұрын сағат болмаған, жаңағы ауа-райын тексеретін болмаған, қазақ деген жаңағы шыбын шіркейдің ұшқанына, құстың ұшқанына, желдің соққанына, күннің батып-атқанына қарап, сағаттың неше болғанын дәл айтатын еді ғой. Түсініңіз бе, оны енді болжау деп айтады. Ал енді санға келген кезде мен болжап атырмын деп отқан жоқ, мен кәдімгі теорияға
теория, математикада, алтыншы класта. Соған салып шығарған кезде шығып тұр. Оның денсаулығы шығып тұр. Оның проблемасы шығып тұр. Сонда сандарға қалай негізделіп жазылған ба? Сонда барлығы әлде қалай? Мысалы, көрермен түсінбей қалуы мүмкін да? Мысалы, сіз туған күнін жаңағыдай бәрін қосасыз, е? Сонда сандар қалай сөйлейді? Сандардың өзінің әрқайсысының жаңағы қасиеттері бар ғой. Мысалы, алты саны шықса, оның жаңағы көп нәрсені жақтырмайтын, ішке тынып қалатын сондай балалар шығады да. Ал бес саны шықса, жайдарлы ойын ашық айтатын бала шығады. Бірақ бұл біздің осы айтуымыздың бір балаларға, ата-анаға пайдасы, Алла Тағала, жаңа мына кісі айтып отыр ғой, Алла Тағала жар алақандамыз, Алла біледі біздің ертеңгі күнімізді. Және Алла Тағала біздің маңдайымызға жазылған, жаңа айтамыз ғой, маңдайымызға жазу бар, тағдыр бар деп атамыз. Бірақ Алла Тағала бізге еркіндік берген ғой, сен бағынасың ба, жоқ па деп. Жалпы бұл осыңыз сіздің шариғатқа қайшы емес пе? Жоқ, мен шариғат емес қой, Алла Тағала еркіндік берген, қалау еркіндігін берген Алла Тағала. Енді қараңыз, тағдырға бағынбау деген, маңдайға жазуға бағынбау деген сөз, мысалы, мен бір жерде туылдым, мен сол жерде ата-анаммен қалуға тиісті емеспін ғой. Қазіргі заманның дамып атқан заманда, техниканың дамып атқан заманда, мен мысалы соған ілесіп, басқа жақта самолетке ұшып, басқа елге барып тұруыма да болады ғой. Яғни еркіндікті берді ғой бізге, Алла Тағала еркіндікті берді. Сондықтан мен ойлаймын, біз болжап жатқан жоқ, біз кәдімгі бәрі ғылыми түрде зерттелген сандар ол. Рахмет, Майра ханым. Енді біздің редакторларымыз сандардың сиқырына жұрттың қаншалықты сенетінін білмек болып сауалнама жүргізген екен. Экранға назар аударсақ. Жалпы. Сіз үшін қандай сан қасиетті? Жеті саны ғой. Жақсы көремін. Енді өзіміздің ұлтымызда жеті деген санды ерекше бағалайды. Жеті нәрсе, жеті ата. Жеті санына байланысты нәрселер көп қой, ұғымдар. Соған бәрі жеті, мұсылмандардың жақсы көретін саны жеті саны ғой. Нумерологияға? Жоқ. Ал сіз үшін қандай сан қасиетті? Жеті. Не себепті? Өйткені жеті сан, қасиетті сан деп бұрыннан әкешеміз айтқаны. Жеті деп білем. Жеті өз қасиетті ғой. Ит жеті қазынаның бірі дейді, сол сияқты жеті деген сан өз киелі сан ғой, жақсы сан өз негізі. Сенерін сенесін білмеймін мен оны. Жоқ. Ал сіз үшін қасиетті сан қандай? Маған ешқандай сан қасиетті емес. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз бүгін сандар сөйлейме деген тақырыптан әңгімелесіп отырмыз. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Нұрлан аға, жалпы айтыңызшы, жаңа сауалнамадан көріп жатырмыз. Жеті саны қасиетті, жеті саны қасиетті деп жатыр. Бірақ оның жалпы не себепті қасиетті екенін ешкім білмейтін сияқты. Соны айтып өтсеңіз, жалпы шариғатта не себепті бар ма жалпы жеті саны деген, қасиетті деген? Жалпы бірінші айтайын дегенім, білім алу барлық мұсылманға парыз ғой. Алла Тағала бізге ғылымды берген, бірінші орында ең үлкен парызымыз осы білім алу. Алайда білімнің өзі екіге бөлінетін екен да. Ғылымның өзі екіге бөлінеді. Біріншісі захири білім дейді, екіншісі батыни деп қоямыз арабша айтқан кезде. Яғни захири әшкере, батыни жасырын деген сөз. Бізге әшкере болған білімді, ғылымды біз ала аламыз, үйрене аламыз. Оған адамның ақылы, миы жететін екен. Мысалға, физикалық заң, химиялық заңдар, биологияның деген сияқты. Ал енді екіншісі жасырын ғылым дегені, ол адамға берілмеген. Оған адамның еш уақытта миы ақылы жетпейтін екен. Сонымен мұсылман ғалымдары жалпы батыни, яғни жасырын ғылымды үш нәрседен тұратындығын айтқан екен. Біріншісі Алла туралы ілім, Алла туралы білім. Яғни жаратушы қайда, қандай деген сияқты оны зерттей алмайды, оның түбіне жете алмайды. Бірақ
Олы құдіреттің бар екеніне біз иман келтіреміз. Толығымен Құранда айтылғандай, дінімізде айтылғандай, Алланың сифаттарын, Алланың есімдерін біз қабыл аламыз. Қайда жүрсек те де Алланың құдіретті екенін білеміз. Бірақ та оның құдіреттілігіне, оның есімінің сифаттарына біз біліміз, миымыз жетпейді. Ақылымыз жетпейді. Тіпті қасиетті Құранның өзін, мысалға Құран сияқты бір ғана кітап қой Құранның өзін. Құранды адамзатқа өздерің жазыңдар дегеннің өзінде де, тіпті Құранның бір кітабының өзін емес, Құранның бір сүресі сияқты нәрсені адамзат жаза алмаған, жаза алмайды да. Құрандағы аятта, егер де шамаларыңыз жетсе, бір-бірлеріңізді жәрдемшіге шақырып, Құранның бір сүресін жазыңыздар, оны жаза алмайсыздар деп айтады. Соның біріншісі, қазір келе жатырмын, Алла туралы білімді біз зерттей алмаймыз. Екіншісі, рух жайлы. Адамның рухы, кез келген адамның жан бар ғой, рух бар ғой. Бірақ ол рух қайда, қайдан келді, қайда кетті, оның құрамы қандай, салмағы қандай деген сияқты біз біле алмайтын екенбіз. Бірақ та біз білетініміз, біздің рухымыз Алладан келді, түбінде Аллаға қайтады. Соны біз сенеміз соған. Мысалға, мына ғалымдардың өздері айтады, адамның денесінде клеткалардың өзі тәулігіне 95% жаңарып тұрады. Сол сияқты мидың да клеткалары тәулігіне 95% жаңаратын екен да. Егер адамның паметі жады миында болатын болса, онда келесі тәулікте ол жаңарып, өткен нәрселерін бәрін ұмытып қалатын. Сөйтсе адамның паметі, адамның жады рухта екен. Адамның рухында екен да. Себебі рух арқылы біз өзіміздің кім екенімізді білеміз. Бірақ рухтың қайдан жаңа айтқанымдай, біз оны зерттей алмаймыз, түбіне жете алмаймыз. Үшіншісі тағдыры туралы білім. Тағдыры туралы ғылымды біз түбіне жете алмаймыз. Тағдырдың себептері қандай, қалай құралады, қалайынша келеді, оның өткені қандай, оның болашағы қандай, қалайынша келді деген нәрсені біз еш уақытта оның түбіне жете алмаймыз. Тағдырды зерттеймін, тағдырды дәлелдеймін деген ғалымдардың өздері түбіне жете алмай, жынды болып кеткен, есінен асып кеткен жағдайлар болған екен. Нумерологияда ондай бар. Сондықтан жаңағы сандардың тағдырға байланысты, оны болжаймын деген нәрселердің барлығы, қарап тұрсаңыздар өткен ғасырдың өзінде де қаншама ақыр заманның болатын уақыттарын болжап келді. 99-шы жыл болады. 2000 жыл болады деді. Қайбір 2012 жылдың 21-ші желтоқсанында болады деді. Елдің бәрі ажиотаж болып, тұз сатып алып, сіреңке сатып алған жағдайлар болды. Осындай сандармен есептеген ғой сонда, иә. Жақында ғана 2017 жыл нумеролог ғалымдар 2017 жылы 19-шы қарашада жер шарына Нибиру атты планета ұшып келе жатыр. Планета X деп те қояды оны. Сол жерге соғысады, немесе жердің қасынан өтіп бара жатқан кезде оның тартылысы күшті болып, жерде катастрофа болады деді. Ештеңке болған жоқ. Болашақты бір Алладан басқа ешкім білмейді. Ал енді жеті санына келетін болсақ, Нұрлан аға, қазір жеті санына ораламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Аха. Мен енді жеті сан туралы айтайын деп едім сіздерге. Тыңдап отырмыз. Қазақта. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз. Айта беріңіз көрермен. Жеті сан деген келі дейді ғой. Келі сан дейді. Саламатсыз ба? Көрермен, теледидардың даусын басып қойып, бізбен тікелей байланысқа шықсаңыз. Аха, сол жеті санды келі дейді. Мен өзімді ойлаймын, сол расшар келі деген. Басып қойдым. Басып қойдым, торасыге шығып, сізбен тойастырмын. Тыңдап отырмыз, айтыңыз ойыңызды. Аха, жеті сан келі деймін. Біз өзімізді бір отбасты жеті бала болдық. Сол жеті үшінде менің түртінім соңғы жеті сағын кетті қой. Жеті сағын. Сол арасында арасы келісіп деп. Кешіріңіздер. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Нұрлан аға, енді көрерменіміз кішкене жаңағы жеті санын кел екен нақты жеткізе алмай тұрған сияқты, өзіңіз айтып өтсеңіз. Біз енді басты кітабымыз қасиетті Құран Кәрім, Алланың сөзін ұстанамыз ғой. Ал енді Құранның сөздеріне қарайтын болсақ, ішіндегі сөздерменен сандардың үйлесімдігін байқаймыз. Мысалға, жеті қат аспанды жаратты деген сөз Құранда жеті жерде кездеседі. Жеті жерде, сегіз емес, алты емес, жеті жерде кездесетін екен. Сол сияқты Құран-ы Кәрімдегі басқа да бір сөздердің үйлесімділігін байқаймыз. Мысалы, әсіресе
19 деген санның үйлесімділігін байқаймыз. Қасиетті Құранның ең алғашқы аяттары, Алақ сүресінің 5 аяты өзі 19 сөзден тұратын екен. Соның ең бірінші сөзі, ең бірінші аяты 19 әріптен тұратын екен. Ал енді бисмиллахир-рахманир-рахим деген сөз ол да 19 әріптен тұрады. Сол сияқты Құранның ең соңғы түскен сүресі, Насыр деген сүре 19 сөзден тұрады. 19 сөзден тұратын екен. Сол сияқты басқа да күн деген сөз Құранда, немесе күндер деген сөз барлығы жаңағы қосқан кезде дәл 365 рет кездеседі. Ай деген сөз 12 рет кездеседі. Сонда жай ғана 7 саны 7 рет кездескені үшін қасиетті болып тұр ма сонда? Оның үшін қасиетті болып тұрған жоқ. Бұл Алла Тағаланың қасиетті Құранның мәртебесін жоғары ретінде Алла Тағала бізге көрсетіп тұр. Сол сөздердің үйлесімділігін себебі адам ойлап табатын болса, Құранды адам ойлап табатын болса, оны басқалар да ойлап табуы керек еді. Бірақ та бұл қасиетті Құран Алланың сөзі екендігін айтып тұр. Ал енді 7 саны қасиетті киелі деп айта алмаймыз, бірақ та біздің есебімізге ыңғайлы. Бұрындары математикада, мына орысша айтқан кезде, 16 рядный дейме, сонда есеп ыңғайлы болған екен. Кенен жаңа арабтардың ғалымдары, мұсылманның ғалымдары сандарды зерттей-зерттей келе, десятиричный деп қояды, ондық сан. Адамға ондық сан өте ыңғайлы екен. Бірақ ондық санның ең бірінші саны 1 екен, ең соңғы саны 9 екен. Ең соң дәл ортасында орналасқаннан кейін 7 деген сан адамға ыңғайлы да. Ыңғайлы болғаннан кейін адам көбінесе өзінің ыңғайлы жағына, өмірінің ыңғайлы жағына тартып кетеді да. Сондықтан 7 жақын болғаннан кейін енді ол 1 емес, 2 емес, 3 емес қайталанғаннан кейін 7 саны адамға ыңғайлы болса керек. Рахмет Нұрлан аға. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы. Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба, Раушан аға? Қайырлы таң деп айта жататын. Аха. Жатырып отам, бүгінгі студияға келіп отырған имам нумеролог дедіңіздер ма, мен осы әлгіні ғана қосылдым. Менің ойымда мына имамның сөзіне мен қосыламын. Нумеролог пе, қалай еді? Нумеролог. Иә, мен онша, мен оған мән бермеймін, онша қосылмаймын. Менің ойымда атам заманнан өзіміздің қазағымыздың өмірінде келе жатқан мынау 7 сан дейді. 7 қасиетті сан, сонан кейін 13 деген санға өзім не қылам, өйткені мынау 7 санға 7 қатына деген бар, 7 ата, 7 күн, жаңағыдай 7 жұт дейді, 7 жоқ дейді, 7 ғалам дейді, 7 қат көк, 7 ғашық деген осындай бір сандар бар, қасиетті сандар. Сонан кейін мынау 13 жас деген, кешіріңіздер, 13 жас деген, әр жыл сайын 13 жастан қосылады, мынау адамның мүшел жасы дейді. Мен осыны қасиетті сан деп ойлаймын. Соның 7 қарақшы деген бар. Осындай біз қазақтың өзіміздің бұрыннан келе жатқан жаңағы ата заңымыздың несіне өзім жаңағындай басымды иемін. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апа, хабарласқаныңызға. Қымбатты көрермен, біз бүгін жаңағы сандар сөйлей ме деген тақырыпты әңгімелесіп отырмыз, хабарласыңыздар. Ал дәл қазір бізде жарнама. Ардақ ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Келістеріңіз жарық болсын. Саламатсыз ба? Нұрлан қажыға сұрақ берсем. Нұрлан қажы, мен кругы шестерка, 6-6-6-6. Не айтасыз? Және екінші сұрақ ана малайзийский самолеттегі қырылғандар тірі ме, өлі ме, осын өлі ме, тірі жүр ме, соны айтасаңыз? Сұрақ түсінікті. Рахмет көрермен, хабарласқаныңызға. 6-6-6 деген сөзі, енді оны көбінесе мынау христиан дініндегі число зверя деп қояды, жаңағы сатананың саны деп қояды. Оны көбінесе сол жаңағы аттар көп енді, Люцифердің саны деген сияқты. Оның ешқандай біздің ислам дініне қатысы жоқ нәрсе, 666.
666 рет қосылық жаса, 666 ракат намаз оқы деген нәрсе жоқ. Ол сол жаңа христиан дініндегі тән нәрсе. Сол 666 деген число зверия деп, соғы кейбір кезде антихристтің саны деген сияқты сөздер келеді. Ол бөлек мәселе ғой айтатын. Рахмет Алла. Ал жаңа малайзиялық самолеттің оны Құранда бүйтіп айтады. Ғайыпты Алладан басқа ешкім білмейді дейді. Ғайып нәрсе бір Алланың қолында екен. Сондықтан ол адамдары тірі ма, қайда құлады, біз оны біле алмаймыз. Рахмет Арланаға. Майра ханым айтыңызшы, ал нумерологияда қандай бұл? Енді қазір тыңдап отырсақ, боксы айтты, бүкіл Құранның ішіндегі 5 деген числоны айтты, 7-ін айтты, 19-ды айтты. Бірге бөлінетін және өзіне ғана бөлінетін сандарды айтты. 17, 5, 7, 19. Және сізге хабарласып жатқан көрермендер де 7 санын, 13. Сосын 13 сан, отау иесі дейді. 13 басқа мемлекеттерде жаман число. 4 деген сан, мысалы Қытайда 4-ші қабат жоқ. 4 деген число жаман деп, олар 4-ші қабат жоқ. 4 десе, 4 деген саны бар адам болса, олар қорқа бастайды. Ал 13 біздің отау иесі деп айтады. И әрбір 13 сайын біздің жаңағы өзіміздің ерекшелігіміз бар, яғни өмірдегі. Сонда қарап отсаңыз, айналып кеп, бұл кісі де басқа кісі де сан айтып атыр. Егер осылар сансыз сөйлесе, онда мен санды айтпай ақ қояйын. Жаңа 66 жылғы 6-сы 6-шы ай. Бұл кісі сатана деп атыр, ал 66 жылғы 6-шы ай бұнда мына есту қабілеті, көру қабілеті өте күшті. Барлық нәрсені тарихты күнде болып атқан нәрсені тіптен жаңа күнде оқып жүргенде жатқа айтатын кісі. Қазір өзінен сұраңыз болмаса. Жатқа айтатын кісі ана кісі. Ал 7 саны нумерологияда қалай? 7 саны ол ең жаңағы не сан ашық мына өзі адамдардың ішінде мына сандарды маған хабарласқанда айтып отырмын ғой, маған телефон арқылы хабарласқан кезде мен ол адамды көрмеймін. Ол адам маған атының да суретінің де қажет жоқ. Мен дәрі формулаға салып шығарған кезде оның жаңағы қасиеті, мысалы 7 саны, 7-сі, 7-сіне туылатын болса, жаңағы оның ашықтығы, адамның, оны күн деген число. Барлық адамға күлімдеп қарайтын. Мен көріп отқан жоқ мұ, мен сөйтіп айтамын, сіз күлімдеп қарайсыз да, таңғалып отырды, я сөйтем дейді. Яғни, әр мен адамды болжамайым, адамда мен жұмысым жоқ. Мысалы, Гүлмейра звондап тұр ма, Гүлмейра, сен сондайсың демеймін. Числосын жазып аламын да, мына число мынандай, мына числом деп, әрбір числоның қасиетін айтқан кезде, ана кісі тыңдап тұрған кісі дұрыс айтып атсыз, дұрыс айтып атсыз дейді. Енді әрмен қарай айтыңызшы дейді. Әрмен қарай не болады? Әрмен қарай жаңағы егер балада комплекс болса, сол Гүлмейрада комплекс болса, мен айтам, ол өмірдің күнделікті кездесіп жатқан кедергілерге, мектептегі кедергі, өмірдегі біреудің басып тастаған шығар, соған байланысты ол адам жаңағы числоға лайықты тірлік істей алмай басылып қалады. Ал енді оны ата-аналармен сөйлесіп, бірге ақылдаса отыра ашуға болады. В общем, кез келген адамды жақсы жаққа итеруге болады. Нумерологияның зияны жоқ. Негізі сандармен сіздің бойыңыздағы нәрселерді, қасиеттерді айта отырып, сізді жетілдіру, сізді үміт отын жағу деген сөз. Түсінікті, Майра ханым. Нұрлан аға, енді айтыңызшы, жалпы біздің өмірімізге сандар кәдімгідей әсер етеді. Мысалы, туған күніміз, туған жылымыз, айымыз деп жатырмыз, иә? Жалпы осы сандар тағдырға әсер ете ме? Сандар тағдырға әсер етпейді. Адамның тағдырына әсер ететін адамның сөздері, жылы сөздері біріншіден. Екіншісі сол адамның қабылдауы сол сөздерді. Мынандай бір зерттеу жасаған екен. Біз көбінесе өкінішке орай көп кісілер мына гороскоп деген нәрсеге сенеді, жұлдыз жорамалға. Жұлдыз жорамалда өзі 12 бар, 12 жұлдыз ғой. Козерог, Водолей деп кете береді орысша айтқан кезде. Соны 12 адамды алғанда, және де сол әрқайсысының жаңағыдай болжамын, сен мынандай адамсың, осы жұлдыздың астында туылғандар осындай деп 12 адамның әрқайсысын оқытқызған екен да. Сөйтіп 12 адам әрқайсысы өзінің жәнесіне сенген екен. А, мен козерогпын, мен осындаймын деген сияқты. Енді екінші топталып келген 12 адамды оларды отырғызғанда, бірақ ана гороскопты орнынан ауыстыра салғанда, козерогты телецқа, телецті жаңағы овенға өзгерте салғанда, оларға оқытса, олар да соған сенетін екен да, олар да соған сеніп қалатын екен. Бірақ ана гороскоптың ішіндегі сөздердің бәрі бірдей екен. Бір мағынада, әртүрлі сөздерменен келтіретін екен. Сол бұл адамның сенгеніне байланысты да. Рахмет Нұрланаға. Дәл қазір жалғастырамыз. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Саламатсыз ба.
Мен тәтеге сұрақ қояйын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Мен 90 жылы туылған, 7-ші, неде, 9-ші айда 7-ші күн туылған. Сол жайлы айтып бере аласыз ба? Қайттан айтыңызшы, 90-шы жылғы 7-ші айдың? Жоқ, 9-ші ай. 9-ші айдың 7-ші күні. Иә, 7-ші күні. Енді егер дәл өзіңіздің числоңызды қазір айтып отқан болсаңыз, мойындауыңызға болады, сізде ер азаматтық қасиет бар. Ер азамат деген сөз, мен қалай түсінді, еркектің бәрі еркек қой, еркек деген ол жаңағы оның жынысы. Ал енді ер азамат деген ол ер азаматтық қасиеті бар деген сөз. Мысалы, сен еш уақытта біреуге әлімжеттік жасап, жаңа күшіңді көрсетпейсің, ал егер өзіңнің шекараңды біреу басып, саған жамандық істейтін болса, сенің көзің көрмей кетеді. Сен сол кезде жындап кетесің. Бұны біздер зерттеген кезде, дәл осы сіздің саныңыз зерттеген кезде, соғыстың кезінде бірінші ура деп тұратын осы сан. Неге десең, бұнда өзінде жаңағы әр адам өзінің өмір сүру девизі болады ғой, қалай өмір сүретін. Біреу ертең істеймін дейтін болады, біреу еріншек болады. Ал бұнда тек алға деген бар. Сондықтан соғысың кезінде ура деген кезде ең бірінші құлаққа тыңдап алға жүгіретін осы числолар. Өзі не қылмаса, жаңағы қазір дұрыс болмаса айтсын. Содан кейін енді осы бір тоғыз деген числоның екінші, теңгенің екінші жағы бар дейді ғой. Ер азаматтық мінезің болғанмен екінші жағында жаңағы ақылды тыңдамайтын өзімдікі жөн деген нәрсе бар да, тыңдағың келмей, өзімдікі жөн дейтін. Және бұларда фанаттық бар. Бұлар карта ойнап кетсе, ойнап кетеді, ойынға кіріп кетсе, ойынға кіріп кетеді. Бір білімге кіріп кетсе, сол білімді түбін тесіп шығады. Рахмет, Майра ханым, біздің көрерменіміз естіп отқан шығар. Ал айтыңызшы, жалпы дәл осы жаңағыдай санда туған қыз балаларда қалай? Дұрыс сұрақ қойып отырсыз. Біздің енді Орта Азия мемлекеті болғасын, бүкіл Түркия, Араб елі, Қырғызстан бәрі келіп отырып, дөңгелек столға келгенде астрологтар жаңағы сіз айтқандай, мынау жаңағы балық несімен туған, мынау жаңағы не тышқан, тау ешкі деп айтады да, ал енді нумерология сандарды келіп айтады. Бірақ соның ішіндегі нумерологиялардың шетелден келіп отқан нумерологтармен біздің Қазақстанның қазақтың жанына тән сандармен есептеген кезде тошын шығады да, дәл шығады. Ал ана екісінікі шықпайды. Мысалы, бір күнде туған үш қызда келгенде, астролог айтуы мүмкін, үшеуі де рыбы знагымен туған, балықпен, үшеуі де мынандай деп айтады. Жаңағы шетелдің нумерологтары сандарын қосқанда 5, сондықтан ол олай деп айтады. Ал біздің қазақтың халықтық педагогикасы, психологиясындағы сандардың сөйлеген кезде үшеуі үш түрлі екенін дәлелдеп бере аламын. Неге десең, жаңа мына кісі айтты ғой, естуі бар, көруі бар, өскен ортасы бар, оны жаңағы жетілдіріп ұшырған жері бар. Соған байланысты бір күнде, бір минутте, бір сағатта туған үшеуі де үш түрлі. Және қазақта ғана нумерологияның именно Еуропадан келгенде емес, қазақтың сандарында бір сан екі адамға екі түрлі ойнайды. Мысалы, бір туған күндері бір, бірақ екеу екі түрлі болуы мүмкін. Ер азамат басқа аша болуы мүмкін, ер азамат жыбырлақ, сондай болуы мүмкін да, мен бірден сұрайдым сол. Қыз ба, ұл ма деп. Түсінікті, Майра ханым. Екеуіне екі түрлі ойнайды. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Сұрағы тілі арнасын көріп отырын, мен Ақпайға сұрақ болғым келеді. Жақсы, тыңдап отырмыз. 1988-30-12-ші. Ал қандай сандар мағанасын білдім деді. Сізге бірден айтайын ба, енді қараңыз. Біздің қазақ айтады, осы балам несібелі деп айтады. Қазір тыңдап отсаңыз, мамаңыз қасында болса сұраңыз, сен өмірге келгеннен кейін сол үйге берекеге келген. Біздің мен қазақша айтып отырым, қазақтың таза сандарымен. Сен туғаннан кейін сол бұрынға 60 мың айлықпен сол дастархан толып, сен келгеннен кейін үйге қонақ толып, енді қараңыз, әрбір келген адаммен береке келеді дейді ғой. Сонымен сені несібелі қыз деп айтқан. Оны мамаңмен папаңнан сұра, осы қызым несібелі деп айтады. Сосын сенде, қандай деп айтсам, раскладка дейді ғой, мынау қалақ қойған кірпіштей ақыл бар. Сен әрбір істеген ісіңмен, әрбір сөйлеген сөзіңді таразылап барып істейсің. Сенде салқынғандылық бар. Ал енді дәл қазір
осы қазір соңғы жыл сен қатты қысылып, шашылып тұрсың. Шашылып тұр деген сөз, біреу жұмыс табамай жүр, ал бұл қызда жұмыс толып тұр. Соны қайсын істерін білмей отыр қазір. Рахмет, Майра ханым, жалпы айтыңызшы сізге. Жоқ, бір ауыз айтсын да, дұрыс болмаса дұрыс емес деп. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз ба? Иә, тікелей эфирден. Рахмет, дұрыс айтасыз. Рахмет, жақсы. Айтпады. Майра ханым, жалпы айтыңызшы, сізге хабарласқан осылай хабарласады ғой, сіз менің жаңағы туған күніммен айтып беріңізші деп. Сонда жаңағы дәл келеді ма, жоқ әлде келіспейтінінде сәйкес болмайтынында жағдайлар болып жата ма? Қазіргі жағдайға байланысты, енді қазір мен үлкен кісімін, мысалы 65-ке деймін, пенсиям бар, жұмысым бар, айлығым бар. Бірақ енді мынандай қатты қысылып жатқан жағдайда мен халықтарға көмектесу үшін кешке жақын мен 2 сағаттап тіптен қалық жібермегесін 3 сағаттап прямой эфирде отырам, тікелей эфирде отырам телефонмен. Сонда менің осы 6 ай жұмыс істеп отырмын ба, 6 айда 2 адам айтты, сәйкес келмейді. Сәйкес келмейді. Енді мен оған бірден айттым, сәйкес келмесе маған тез хабарлас. Неге? Оның өмірінде сол санға байланысты ол іш нәрсе істей алмай отыр. Ана санда мысалы онда жаңағы сондай тіл сөйлейтін пысық қызда, ал ол айтады, мен ондай емеспін, отырып қағамын дейді. Онда дәрі қабарлас. Неге? Ол қыздың өмірінде сондай жағдайлар болған. Біз, яғни оған психологиялық көмек беру арқылы оны шығаруымыз керек, ана түсіп кеткен құдығынан. Сонда мен енді айтып отырмын, осы 5-6 ай жұмыс істеп жатырмын адамдармен. Сонда бір екеуі ғана шықты, және екі адам сіз Құдайға серік қосып отырсыз деді. Сол кезде түсіндіріп айттым мен, Алла Тағаланың қолындамыз. Алла Тағала маңдайымызға жазу, тағдыр, біз бәріміз айта береміз. Бірақ Алла Тағала бізге еркіндік берген, выбор. Яғни мен анау осы екі құрбақа туралы әңгіме айтам. Не қылған? Сүтке түскен құрбақаның біреуі мен маңдайыма жазылған деп сүтке түсіп кетеді. Екіншісі жоқ, мен бұл жерден шығам деп шығады. Яғни шығам десеңіздер, қолымды жеткізем десеңдер, ол болады. Рахмет, Майра ханым. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен сұраныш дегем, мен 1993 қаңтардың бірінде туылған. Майра тетеге сұрақ қойшы деп едім сол бойынша. Аха, сізде қазақша тәжірибелі дейді, орысша практичный дейді. Тәжірибелі деген сөз, сіз ерте есейгенсіз, сізде балалық шақ көрмей тұрмын. Бала құсап, қолыңа түскен ақшаға жүгіріп барып, жаңаға балмыздақ жеп сүйіп тұрған жоқсың. Сен қолыңа түскен ақшаны ойланып істейсің. Сосын, мысалы, мынау ащы десе бір затты, сен ол ащы екен деп кетпейсің, оны дәмін көріп барып айтасың. Бұны тәжірибелі адам дейді. Яғни тәжірибе жинайтын число бар сізде. Өміріңіздің бәрі тәжірибеден тұрады сенде. Көрермен, дұрыс айтып отыр ма, Майра ханым, келісесіз бе? Дұрыс айтып отыр, аға, келісесіз. Және сен кәдімгі аршыған жұмыртқадай, тап тұйнақтай істеген ісі де, тірлігі де, жүріп өткен жері де, сосын әрбір істі ойланып айтатын. Рахмет, Майра ханым. Дәл қазір біздің редакторларымыз сюжет дайындаған екен. Экранға назар аударсаңыздар. Нумерология ежелден келе жатқан ғылымның бірі. Туған күн, ай, жылыңыздағы сандарды бір-біріне қосу арқылы жеке тұлғаның өзіне ғана тән мінез, мақсатқа ұмтылыс, күш-жігер сынды қабілеттерін анықтауға болады-мыс. Бақыттың бастауын нумерология санап жүрген жандардың қарасы күн санап артуда. Қызылды-жасылды әлемде жастардың көбі дерлік нумерологияға имандай сеніп, шырмаланға іліккендер қаншама. Сонда әріптер мен сандарда қандай құпия бар? Бұл ілім көне ислами әдебиеттерде әріптер ілімі деген атаумен белгілі. Нумерологияны сандармен балашу деп санап, оны соқыр сенімге балайтындарда аз емес. Мысалы, ислам ғұламаларының бірі имам Суюти аталмыш ілімді харам деп есептеген, ал имам Захаби болса, нумерологиямен айналысқандарды адасушы әрі адастырушылар деп қатаң сынға алған. Мысалы, ислам ғұламаларының бірі имам Суюти аталмыш ілімді харам деп есептеген, ал имам Захаби болса, нумерологиямен айналысқандарды адасушы әрі адастырушылар деп қатаң сынға алған. Демек, адамның мінез құлқын, оның ерекшеліктерін, сәттілігі мен бейімдігін анықтайтын ілімнің құр ұял болғаны ма?
Ардақтағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен 92 жылғы 24 ноябрь туылған күні, 11 ай, 92 жылы 11 ай. Жақсы, тікелей эфирде болыңыз, Майра ханым, айтып жүрсіз. Жаңағы тыңдағаннан кейін айтсаңыздар, мен неге өзіме сенімді отырмын да, өте айтып отырмын ғой, 6 ай жұмыс дегенде екі адам айтты деп, сәйкес келмеді деп. Сондықтан мен айтып атқан кезде, дұрыс емес болса айтыңыз, сізде ер азаматтай қасиет бар. Ер азаматтай, ер азамат дегенде, мен еркек дей деп отқан жоқым, еркек шора емессіз. Ер азаматтай деген сөз сөзінде тұратын, айтқан істететін мінез бар сізде. Дұрыс па көрермен айтып отырғаны? Содан кейін сізде мамаңыздан ақыл сұрап, жолдас шораңнан ақыл сұрап өмір сүріп жатқан кісі емессіз. Бүкіл өміріңізді көрсеңіз, сәтсіздіктер неден болғанын айтайын ба? Сізде екі қате бар. Біреуі жоспарлаған кезде соны ешкімнен сұрамайсыз. Бұл жоспарым дұрыс па, дұрыс емес пе деп. Екіншіден, сол жоспарыңа байласты тірлікті бастаған кезде тағы да сұрамайсыз адамдардан. Құранда да бар, психологияда, бәрінде де бар, үш адамнан сұрау керек. Соның екі адамы, мынауың дұрыс екен, жарайды деген кезде, сіздің жолыңыз ашылады ғой, жолыңыз болады. Сондықтан, сізде екі қате бар, қалған бәрі жасы, пысықтығы, тірлігі, енді бұл жерде несібесі көрінбей тұр. Жеке өзінің басы несібе. Рахмет, Майра ханым. Несібе бар адамда бар, бірақ бұның несібесі көрінбей тұрғаны бұл тек тапқан айлығын ғана пайдаланып отыр да, яғни ақшаның берекесі болмай тұр. Рахмет, Майра ханым. Бүгін студиямызға келіп осындай мазмұнды әңгіме құрғандарыңызға алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.